жаңа Өзбекстанды әлбетте жастар менен бірге құрамыз. Президентіміз білдірген үлкен сенім. Ақиқатына да ілім білімге құштар, жаңалықтарға ұмтылушы еліміз жастары ертеңгі айдын келешек иелері. Шынында да қайсы бір ел өзінің бүгінгі үміттерінің ертеңгі күні жүзеге шығуын қалесе, өз жастарына мехір көрсетеді. Олардың ілім өнер үйлеуі үшін зәрур шариатларды жаратады. Бүгінгі күнде тікелей президентіміз тарапынан жастар саясатын айрықша етібар қаратылмақта. Бүткіл мемлекетіміз бойлап, хаттеки ең шеткі аймақтарда да бұндай етібардың нәтижесі айқын көзге тартылды. Мемлекеттік қауіпсіздік қызметі тарапынан жүргізілген нәубеттегі лажда еліміз жастарын қолдап-қуаттаудың әмелдегі бір көрінісі болды. Тарау қызметкерлері һәм елімізге белгілі инсанлар Хожелі районында жайласқан 10-шы саллы ұлыма орта білім беру мектебінде болып, мектеп тұрмысымен жақыннан танысты. Оқушылар менен болған шырасуда меймандар өз білімдері, тұрмыстық тәжірибелер менен бөлісіп, жас әулет уәкілдеріне келешекте кәміл инсан болып жетілісуінде кітаптың орны қаншалықты ахметлі екендігін айрықша атап өтті. Сондай-ақ мектеп жәмәтіне түрлі мазмұндағы әдеби кітаптар сауға етілді. Ашық һәм еркін тәрізде өткерілген шырасуда оқушы жастар өздерін қызықтырған сұрауларына жауаптар алды. Мектебімізде кітап құмарлықты рауаждандыру бойынша бір қанша көрік таңдаулар өткеріліп атыр. Бұл көрік таңдауларға мектебіміз оқушылары жүда белсене қатынасып атыр. Біз бұл көрік таңдауға қатынасу арқалы әр бір кітаптың біз жастар өмірінде қаншалықты ахметке ие екендігін түсініп жеттік. Һәм біздердің міне осы президентіміз тарапынан ұсынылып отырған кітап құмарлықты рауаждандыруға деген құрметіміз, қызығушылығымыз, кітапқа деген қызығушылығымыз бір қанша артты десек асыра айтқан болмаймыз. Мен өзім міне осы бос уақытларымда кітап оқу арқалы пән олимпиадасын 2019-2020 жыл қарсаңында өткерілген биология пәнінен сыйлы бірінші орынды алуға ерістім. Біз жастар міне осы еліміздің, халқымыздың біз жастарға деген үлкен сенімін ақлауға қарекет етеміз. Меймандардың кейінгі мәнзілі Тақиятас райондағы 5-ші саллы ұлыма орта білім беру мектебі болды. Мектеп оқушылары менен болған шырасуда жастардың ілім білімге, кәсіп иелеуге болған қызығушылықтары айқын көзге тасады. Сондай-ақ Қазел мүлкінің сұлтаны Әлишер Ноғайының туылғандығына 579 жыл толу мүнәсібетімен өткелген байрам ләжінді мектеп оқушылары тарапынан даярланған сахналық көріністер, Науаи ғазелдерінен келтірілген үзінділер меймандарда үлкен тәсірлер қалдырды. Мектеп жәмәтіне сауға етілген кітаптар тоқлама болса, бәрші оқушыларды шексіз қуанышқа бөледі. Президентіміздің 5-ші тәшәббүсі бойынша яшьларға қаратылған имкониятлар ішігі жүді кәтті ашылмақта. Кәтті тәдбір, сұхбатта харбиларымыз, мәмелекетіміздегі іш орынлардағы кәтті-кәтті инсанларымыз келіп біз білән ұчырашу, сұхбат өткез епті. Біз бұндан албатта мәнәбей хардық, өзімізге етік фікірлер, етік білімлер айлапмыз. Біз бұндан құрсантмыз. Әлішер Навайының қаламыға мансуп, Хазайын Улмани әсәрідегі ғарайып ұстығарға қарашылы бітті ғазалыны келтіріп отаман. Көргелі, құсының зары мұптала болдым сәне. Не балалық күн едейкім ашына болдым сәне. Қар нече дедім ке, күн-күндің ұзай сүйіндің көнгел. Вақ ке, күн-күндің бәттәрі кім ұптала болдым сәне. Сондай-ақ осы күні меймандар пайтақтымыздағы 42-ші саллы ұлыма орта білім беру мектебінде де болды. Оқушылар менен ашық түрде өткерілген сөйлесулерде елімізде жастарға қаратылып отырған үлкен ітібар хақында кең түрде айтып өтілді һәм жастарды бұндай шариатлардан нәтижелі пайдалануға шақырды. Ақиқатында да бүгін оқиман, білім аламан, өнер үйренемін деген еліміз жастары үшін кең имкониятлар есігі ашылған. Бұл мектепте де Әлишер Науаиның туылғандығына 579 жылдығы кең түрде белгіленіп, оқушылар тарапынан Науаи қалеміне тиесілі қос һәм ғазелдер, сахналық көріністер шеберлікпен атқарылды. Мектеп оқушыларына кітап сауға етілуі болса, оларды және бір мәртебе қуанышқа бөледі. Кече келгімдедір, дейбан ұл сәрви гүлра келмады. Көзлерімге кече таң атқанша ұйқу келмады. Лағза-лағза чықтым ұ, чектім елді ынтызар. Келді жан ағзымге ұ, ұл шағы батқау келмады. Хазыр біздің мәктебімізге мехмалар келіпті. Олар біздерге түрлі кітаплар сауға қылыпті. Біз бұндан жүдайым қуаншылыймыз. Әлбетте, бүгінгі күнде республикамызда жүзбер батырған ұнамлы өзгерістер әр бір жерлесіміздің қалбіне жақсылық нұрларын шашып, ертеңгі күнге болған сенімнің және де бекемдікке. Әсіресе келешегіңіз болған жас әулетке қаратылып отырған ітібардың өзі айтуға тұрарлық оқиға саналады.